Биылғы күн ыстық болса да шөбі арыла кеп. Шөп бізде жап-жасыл жақсы. Жаңбыр жаумағалы біраз болды. Енді бір апта жаумай тұрып қалса, шөп аздап болса сарғаяды ғой. Ол жылқы үшін жаман, далада жайылып жүрген жылқылар үшін жақсы емес қой. Сондықтан енді Құдайдан жаңбыр тілейміз, жаңбырдың жауғанын тілейміз. Сіркіреп тұрып бір 2 күн жаңбыр жауып тастаса, жердің бәрі қайтадан гүл болып көктеп кететін еді. Десе де Құдайдың осы берген күніне шүкір. Осы шөпке де шүкір, осы жерге де шүкір, осы мал мүліктің бәріне Аллаға сансыз шүкірліктер болсын. Әр нәрсенің есебі бар, уақыты бар ғой. Біз кейде соны тез болдырғымыз келіп тұрады. Сондықтан Құдайдың қалаған күні жаңбыр болады. Біз тек тілеушіміз, барлығын беруші, алушы бір Алла. Сондықтан қазақтың байтақ жатқан кең даласы, соны аралап жүрген біздей балалары баласы. Шөп әзірше жасыл. Қырдың шөбі біздің шөптер. Жусан аралас қой, Бәрі бар ғой, есі қысқа, өзі әрілі. Қырдың шөбі ғой. Шөп жақсы, шөп қамышы. Ар жақтан жылқы жайылып жатыр. Бұл бураның үйірі ғой, жайылып жатқан. Алдында бураның үйірінің санын көбейтеміз деп айтып едік. Былтырлар айтып жүретіміз. Биыл бураның үйірінің санын көбейтеміз, алдына үйір қосып салып береміз деп. Сол үйірін қосып салып бердік. Бураның үйірі осы енді. Құдай берсе бураның үйірінен мықты тұқым күтеміз. Жайылып кетіп бара жатыр. Ен дала, кең даладағы құстың дауысын айтсаңшы. Құстың дауысы тура құлақтың құрышын қандырады. Құстар ән салады. Қыстыгүні бұл жақта Сарыарқаның кең даласында қыстың күндері боран желі сылдап тұрады. Жаздың күндері құс сайрап тұрады ғой, жарықтық. Сар жайлауым менің, жан жайлауым менің, ән жайлауым менің Сарыарқа. Жаралғандай нұрдан қыздары арман, қарағайдай қасқайып тұрған ұлдары қорған. Аңыз дала, қобыз дала Сарыарқа. Жасай берсін Сарыарқа.